Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде тәулік тынысы бағдарламасы сіздермен бірге, мен Бақжан Нұғманова. Бүгінгі бағдарламамыздың кезекті саны жылыту маусымына дайындық және өрт қауіпсіздігіне арналмақ. Олай болса, студиямызда қонақта Ақсу ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы Мақсат Қамбарұлы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Олай болса, сұхбатымызды бастасақ, алғашқы сауалым, мамандығыңыз жайлы айтып өтсеңіз, қанша жыл болды қызмет етіп келе жатқаныңызға? Рахмет сұрағыңызға. Менің мамандығым енді осы жұмысқа арналған тіршілік ету қауіпсіздігі және қоршаған ортаны қорғау мамандығы. Еңбек өтілім осы Бесқарағай ауданының төтенше жағдай бөлімінің аға инженерінен бастап, қазіргі таңда 2015 жылға дейін сол Бесқарағай ауданында 5 жыл істедім. 2015 жылдан бастап 2020 жылға ғана бұрынғы Шығыс Қазақстан облысы Зайсан қаласының өрт сөндіру бөлімінің бастығы болуға қызмет атқардым. 2020 жылы желтоқсаннан бастап былтырғы Абай облысы құрылғанға дейін Ақсуат ауданының өрт сөндіру бөлімінің бастығы қызмет атқардым. Және де осы былтырғы Абай облысы құрылғаннан кейін қазіргі таңға дейін Ақсуат ауданының төтенше жағдай бөлімінің бастығы қызметін атқарып жүрмін. Түсінікті. Ендігі сауалым, Ақсуат ауданында жиі кездесетін төтенше жағдайларды атап өтсеңіз. Ақсуат ауданында ең жиі кездесетін төтенше жағдайлар ол енді көктем кезінде судың тасуы, қыс кезінде жолдың жабылуы, жаңағы қар құрсағында қалып қалу адамдардың, одан кейін жаз кезінде дала алқаптарында өрттердің болуы және тұрғын үйлерде өрттердің осындай төтенше жағдайлар кездесіп тұрды. Түсінікті. Кезекті сауалымызға көшсек, жалпы Ақсуат ауданында мамандар жеткілікті ме? Ақсуат ауданында қазіргі таңда азаматтық қорғау саласында бізде өрт сөндіру мекемесімен және төтенше жағдай мекемесімен қосқанда 26 қызметкер атқарады. Оның ішінде 4 қызметкер жаңағы төтенше жағдай бөлімінің қызметкері болса, 22 қызметкер өрт сөндіру қызметкері. Қазіргі таңда мамандық жеткілікті. Түсінікті. Жылыту маусымына дайындық туралы айтып өтсеңіз. Жылыту маусымына дайындығымыз енді бүгінгі таңда қазіргі таңда Абай облысы төтенше жағдай департаменті бастығының бұйрығы негізінде 1 қазан және 1 қараша аралығында өрт қауіпсіздігі айлығы болып жарияланған. Осы айлықтың негізінде күнделікті азаматтық қорғау қызметкерлері және полиция қызметкерлері еріктілермен бірлесе біз рейдтік шаралар жүргіземіз. Рейдтік шара жүргізу барысында тұрғындарға жылыту маусына дайындық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырамыз күнделікті. Түсінікті. Жылу беру маусымында аудандарыңызда тұрғын үй секторларында қанша өрт оқиғасы тіркелген? Қазіргі таңда былтырғы жылмен салыстырғанда 2022 жылмен салыстырғанда биылғы жылы 22 тұрғын үймені осы тұрғын секторында 22 өрт оқиғасы тіркелді 23 жылы жылыту маусымы кезінде. Жақсы. Қыс күз айларында жалпы пеш жағу уақыты басталады. Жекеменшік үйлерде пештердің қауіпсіздігіне арнайы рейдтер жүргізесіздер ме? Иә, жоғарыда айтып өткендей осы Ақсуат ауданының төтенше жағдай қызметкері және өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлерімен бірлесе және де полиция бөлімі аудандық жаңа айтқан еріктілер волонтерлер дейміз ғой солармен бірлесе біздерді күнделікті аула аралау және рейдтік шаралар жүргізеді. Рейдтік шара кезінде адамдарға түсіндіру жұмыстары жүргізіп өрт қауіпсіздігі ережелерінің талаптарын сақтау бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізеді және де осы рейдтік шара барысында ең басты біздің міндет ол аралау бірінші кезекте мысалы үшін жалғыз басты аналар көп балалары жағдайы төмен отбасыларды қарт адамдарға өте көңіл бөлінеді осы кісілердің және де бұл кісілерге біздің аудан бойынша 483 жалғыз басты жаңағы көп балалы жағдайы төмен қарт адамдар тіркелген 483 жанұя. Осының бүгінгі таңда 2022 жылы 130 үйге жаңағы датчик угарный газ дейміз ғой алғашқы немен түтін қышқылын анықтау датчигі орнатылса биылғы жылы аудан әкімінің тарапынан 200 датчик сатылып алынып қазіргі таңда орнату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Түсінікті. Ендігі сауалым көбінесе өрт қандай жерлерде болады және де өрттің шығу себептерін атап өтсеңіз. Өрттің қандай жерлерде болғанда қазіргі таңда бізде болатын өрттің себептері болатын орындары көбінесе үйлерде аулаларда дала алқаптарында
үйлерде болатын өрттеріміз, мысалы үшін, адамдардың өрт қауіпсіздік ережесін сақтамауы. Ауларда болатын болса, ашық отты абайсыз да пайдалану. Ал дала алқаптарында болатын болсақ, жаңағы найзағайдан болып, адамдардың жаңағы ашық отты абайсыз пайдалануы және де біреудің мүлкін қасақана өртеу сондай себептерден пайда болады деп есептеймін. Түсінікті. Ақсу ауданында дала және орман өртін алдын алу мақсатында қандай жұмыстар жүргізілісіздер? Ақсу ауданында осы дала алқаптарын, ормандарын алдын алу мақсатында енді бізде Ақсу ауданында қарап айтып өтсек, Семей орманының үлкен бөкен филиалына қарасты, біздің алқапта ол барлық көлемі 5858 гектарды құрайтын орман шаруашылығы бар, орман шаруашылығының жері бар. Және де айта келетін, мысалы үшін 22 жылы маусымда осы және дала алқаптарында бір өрт фактісі тіркелсе, 23 жылы қазіргі таңға дейін дала алқаптарында тоже бір өрт фактісі тіркелді. Енді осы өрттің болмау алдын алу, өрттің алдын алу мақсатында шаруа қожықтарының мысалы үшін жергілікті өрт қауіпсіздігі бойынша дөңгелек үстелдер өткіземіз. Және де сол әлеуметтік желілерге, газеттерге түрлі түсті мақалалар жарияланады, Инстаграм парақшаларына, жаңағы интернетте. Дала алқаптарын нету үшін сонда рейдтік шаралар өткізіледі. Бірлесе жаңағы полиция қызметкерлерімен бірлесе, еріктілермен бірлесе рейдтік шаралар өткізіп, жаңағы жолдардың жиегіндегі өрт қауіпсіздігін сақтау мақсатында 4 метрден кем емес жыртылып өрт қауіпсіздік жолағы салынады. Түсінікті. Сондай жұмыстар атқарылады. Түсіндірме жұмыстарына тоқталып өтсеңіз, қаншалықты жиі жүргізесіздер? Түсіндірме жұмыстары біздің мағынада айтып өткендей күнделікті жүргізіледі рейдтік шаралар. Полиция бөлімі қызметкерлері, еріктілер және өрт сөндіру қызметкерлері күнделікті жұмыс барысында аула аралау түсіндірме жұмыстары жүргізіп отырады. Жақсы. Осы саланың маманы ретінде көрермендерімізге қандай сақтық шараларын сақтауға кеңес бересіз? Сақтық шаралары көрермендерге кеңесім ретінде өрт ең бастысы өрт қауіпсіздік ережесін сақтаса деп ойлаймыз. Одан кейін ашық отты абайсыз да пайдалану. Одан кейін ең бастысы жаңағы баланы үйде қараусыз қалдырмау. Түсінікті. Көрермендерімізге түсінікті болды деген ойдамын. Олай болса, сұхбат соңында көрермендерімізге деген ізгі тілегіңіз болса, мархабат. Құрметті көрермендер, өрт қауіпсіздігін сақтап, өз қауіпсіздігіңізді өз қолдарыңызда тыңдап, көңіл салғаныңызға көп-көп рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп, пайдалы ақпаратпен бөліскеніңізге алғысымыз шексіз. Жұмысыңызға тек қана табыс тілейміз. Осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.